Баршаңызға сәлем достар. Ең алдымен каналыма тіркеліп, қоңырау батырмасын басып қоюларыңызды сұраймын. Бұл видеода сіздерге үй жағдайында тізе буын ауруларын тез әрі оңай емдеу жолдарымен бөлісемін. Тізе буынының артрозын емдеудегі компресстер ауырсынуды жеңілдетуге, ұтқырлықты қалпына келтіруге көмектеседі. Әдіс тиімді және арзан, өйткені рецепттердің көпшілігінде әр үйде бар өнімдер. Әдістің артықшылықтары: бұл емдеу әдісі дәрігер тағайындаған негізгі терапияны толықтырады. Әдіс сізге мүмкіндік береді зардап шеккен аймақта ауырсынудан тез арылуға, қабынуды жеңілдету, буынды минералдармен және басқа пайдалы заттармен нәрлендіруге, жергілікті қан айналымын жақсарту, бұлшықет тонусын арттыру, буынның моторлық функцияларын қалпына келтіруге. Лосьондар, майлар мен кремдерді алмастыра алады, бірақ денсаулығыңызға зиян келтірмеу үшін оларды дәрігермен кеңескеннен кейін жасау ұсынылады. Тұзды компресс емдеу жұмыс істеуі және аллергия тудырмау үшін қоспа нақты пропорцияны қажет етеді. 1 литр үшін 3 ас қасық ас тұзы. Жақсырақ еріту үшін жылы су қажет. Ағын суды пайдалану ұсынылмайды. Ерітіндіні дайындалғаннан кейін дәке сұйықтыққа түсіріліп, тығыз мата алу үшін бірнеше қабаттарға бүктеледі. Ол толығымен сіңгенше 1-2 минут сұйықтықта ұстаңыз. Осыдан кейін бинт сығып тізеге қолданылады. Компрессті бекіту үшін қағазды немесе жабысқақ таспаны қолдануға болады. Мата толығымен құрғағанша күтіңіз. Аяқта тұзды қабық қалады. Оны жылы сумен алып тастау керек. Әдіс ұзақ уақыт бойы ауырсынуды жоюға, қабынуды жеңілдетуге мүмкіндік береді. Алкогольді компресс. Компресстің бұл түрін жасау үшін сізге арақ немесе сұйылтылған медициналық спирт, яғни 1:1 қатынаста сұйылтылған болу керек, және дәке, балауыз қағаз және жылы көрпе қажет. Майлық толығымен қаныққанға дейін сұйықтықта суланады, тізеге мықтап басылады, үстіне қағаз парағы жағылады және буын жылы нәрсеге оралады. Мұндай компресс 20-40 минутқа бекітіледі. Әдіс қабыну процесін жоюға, аймақты жансыздандыруға және буынды жылытуға, оның қозғалтқыштығын қалпына келтіруге көмектеседі. Бал компрессі. Бал жұмсақ және жылы болуы керек. Массаждық қозғалыстармен өнімді тізе буынына жағыңыз. Мақта матамен немесе тамақ пленкасымен жабыңыз. Шарфпен қосымша оқшаулаңыз. Мұндай компрессті түні бойы қолдануға болады. Таңертең оның мазмұнын сумен жуу керек. Бұл емдеу әдісінен кейін буын жылжымалы болады. Ісіну басылады, қан айналымы жақсарады. Аймақ балдың құрамындағы пайдалы заттармен қанықтырылады. Тиімділік үшін балды қыша, тұз, майлармен біріктіруге болады. Өнім аллерген болып табылады. Сондықтан аллергиялық реакцияларға бейім пациенттерге бұл әдісті қолдану ұсынылмайды. Ол дене температурасының жоғарылауында, компресс қолданылатын аймақтағы терінің тұтастығы бұзылған кезде және веноздық бұзылуларда қолданылмайды. Димексид көмегімен компресс. Димексид жоғары анальгетикалық және қабынуға қарсы әсермен сипатталады. Сонымен қатар қосылысқа еніп, зат тіндердің қалпына келуіне және метаболизмнің жоғарылауына ықпал етеді. Димексид ерітіндісі жылы сумен араластырылады. Дайындалған дәке сұйықтыққа суланып, ерітінді одан тамшылап кетпеу үшін сығып алыңыз. Матаны тізеге жағыңыз және үстінен тағы матамен бекітіңіз. Аяқта 20 минут ұстаңыз. Процедура 1 ай бойы жүйелі түрде жүргізілуі керек. 40 қабат компрессі. Жұмсарту үшін сізге бумен немесе микротолқынды пеште қыздырылған 40 қабат жапырақ қажет. 40 қабат шырын беру үшін оны аздап ұруға болады. Жапыраққа балдың жұқа қабатымен қосымша жағуға болады. Сондай-ақ камфора майы немесе қыша қолдануға болады. 40 қабат жапырағы жоғарыдан буынға жағылады. Пластик пакетпен немесе пленкамен бекітіледі. Жоғарыдан бинтпен немесе шүберекпен бекітіліп, жылы шарфпен оралады. Процедура ұйықтар алдында жүзеге асырылады. Бірінші түннен кейін тізедегі ауырсыну азаяды. Емдеу курсы 1 айға созылады. Бұл әдіс басқаларға қарағанда тітіркену түрінде жанама әсерлерді тудырады. Қарсы көрсеткіштер жүрек ауруы бар адамдарға жылдардың таңғыштарды, мысалы арақ компрессы, тұз немесе бал лосьонын жасауға болмайды. Емдеудің бұл түрі зардап шеккен аймақтағы веноздық бұзылулар, терінің жарақаттары үшін ұсынылмайды. Аллергиялық реакциялар мен терінің күйіп қалуын болдырмау үшін пропорцияларды сақтау керек. Қорытынды:
Емдеу әдісі буындағы ауырсынуды жеңілдетуге, қабыну процесін жоюға және қан айналымын қалыпқа келтіруге мүмкіндік береді. Бірақ бұл әдіс асқынуларды болдырмау үшін дәрігермен кеңескеннен кейін ғана қолданылуы мүмкін. Халық рецепті бойынша компресстер медициналық емдеуді алмастырмауы керек. Ауырмаңыздар, ем болсын достар. Видео сіздер үшін пайдалы болады деген ойдамын. Олай болса каналыма жазылып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше.